Және сәлемдесуді аяқтайтын 3 жыл қатарынан жоғарғы лигада биыл алғаш рет ширек финалда Қазиту құрамасы Орал. Алыс, алыс, ел ордадан тым алыс. Болсын мейлі тым алыс, жақын болсын біздің арамыз. Орал астана, жасыл қала бас қала. Орал астана, бұл біздің жаңа бастама. Орал астана, жасыл қала және бас қала. Орал астана, бізде ауа сізде жол таза. Орал астана, жасыл қала және бас қала. Орал астана, Қазиту бұл жаңа бастама. Дауысы маңы шықты, сүй қазір микрофон. Бізде барлығы да дайын, бэк-вокал, баритон. Тақырыпқа сай болсын, бізде бір жаңалық. Оралға қайтадан жаңа әкім алдық. Сәлем жолда сіздерге, 220 халық. 12 аудан және де ауыл аймақ барлық. Жаңаруда бәрі үндемеді мүлдем халық. Билік ауысқасын, айтылады шындық анық. Әкім ауысты астана! Мына әкім ауысқасын жерде, яғни билік ауысқасын жерде барлық шындықты айту керек. Дұрыс. Халықтың көзін ашу керек. Дұрыс айтасын. Бүкіл шындықты айту керек. Бүкіл шындық. Менен бір шындық болсын, мен Оралда осылай жүретін едім. Астанаға келіп, кәдімгідей еркінсініп, осылай қисаймай жүретін болған. Сөйтсем, Оралдың жолдарынан екен. Қатты шындық болды ғой бұл. Қойш. Жаман қатты шындық. Қойш, не болды? Мен кеу аяқтан екен. Мен сендерге шындық айтайын ба, нағыз. Мына сен сүйікті әншің бар ғой, Салауат Бүркіт деген. Білесің ба? Сол бүркіттің шынатын білесің ба? Айбек бар ғой. Ол олма. Сен ағам бар ғой, Салауат. Ағам бар ғой, Нұржан деген. Жас отанда жұмыс істейтін. Жас отанда жұмыс істейтін. Сол алдында сайлауда Ақжолға дауыс бер. Сен 7 жыл жүрген қызың бар ғой. Сол Нұржанға күйеуге шығып кетті кеше. Оны мен білем ғой. Біледі ғой. Біледі ғой. Болды. Жігіттер, мен нағыз шындық айтайын деп тұрмын. Міне нағыз шындық. Ерлан бар ғой. Сол Әлижанның әкесі. Мына қай жер шындық, мынаны ешкім түсінбейді ғой. Мынаны біздің ауылда жақсы түсініп жатыр бар ғой, мынау дейді жақсы шындық. Шындық керек болса, халықтың көкейінде жүрген шындықты айту керек. Экспоға ал жоғарыдан беріліп жатқан ақшаны қоссаңдаршы микрофон жақсы. Сіздерге деген ықылас пен Қазиту бұл шындық. Құрметті достар, мына мерекелік іс-шараларда дәл осындай қателіктер орын алып жатады. Алдарыңызда өнер көрсеткен Тілек Базаров! Шығыс ертегісінің кейіпкері Аладдин біздің заманымызда өмір сүрсе қалай болар еді? Әбеке, кесе кеттің саған бала, әбеке, кеттің кесе кеттің. Барлықтарыңызға белгілі тонаудың түрлері өте көп. Көз алдарыңызға елестет көріңіздер, клубтағы тонау. Жат, жат, бұл тонау! Жат, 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 бұл тонау! Айбай, айбай! Айбай, айбай! Ақша әкел! Бермеймін! Ақша
мә. Сен кімсің? Сен кімсің? Мә. Полиция! Мә? Ағай, кешіріңіз, қайталмайды болды, ағай, кешіріңіз, Рахмет. Кезінде қазақтар жаудың басын бір сөзбен қайтарған екен. Біз ол не сөз екенін таптық. Қазақ деген сендер ма? Жоқ. Құрметті достар, мына той томалақтарда туысқандарымыздың арасынан бір өнер көрсететін бүлдіршініміз міндетті түрде де табылады. Әп, бәрекелді ағайын, мына бүлдіршінге құдаларын атан 5000 теңге деп жатыр ағайын. Әй, тоқтат, өнер ме саған керегі? Өнер ме керегі? Менің балам да өнерлі. Менің балам турникке тартылады. Тартыл бала. Тартыл турникке. Тоқта. Ананы өнер деп тұрсыңдар ма сендер? Менің балам мультик көреді. Сотқа бер, құда. Сотқа бер, қошқар мен деген. Бұның да өнер деп тұрсыңдар ма? Менің балам жайдарман өнік, Дәурен қабала. Мен нағыз махаббатты армандаймын, оны мен жоғалтып та алғандаймын. Жалғастырамыз дүкенде. Так, маған 1-2 бере қоясыз ба? Сосын 3-4 бере қойыңыз. Я, бәрін есептегенде 5 болу керек. Аха. И қой деймін, и бауырым, и қоян жинау тұр, и бауырым, и қоян жинау тұр, и бауырым. Түсінің, и мәм, мұнау кәмі есті. И, кішкенте балаға не жұмысы бар, кішкенте. Жарма қой, мамаң артан тығылма, бергелі. Мәй, нағыл дейтін, ой, кішкенте. Мынау! Отырш. Мен әжеде тұрам, ана баласы мен қағыт. Содан? Жо, енді дейтінен кішкентай бала ғой енді. Сен бастан. Жо, сен бастан. Сен бастан. Апа, сен тыңнат қожа, дағызат, тына бізді де. Тыңнаңыз апа, сөйлеп отыр қо. Тыңнама. Кезек пен кезек. Жо, енді дейтін бала ғой, ойнап отырған шығар енді. Ей, апа! Ей, апа! Не істейді? Ана жылады. Ана қара, жылады. Ана керемет бала жатынау. Жұбатындар енді бұл өздерін. Еркексің ғой, жыламай. Жыламай. Болды я, жыламай. Ойыншық бар ма? Ойыншық бар, бірдеңе бар ма? Ойыншық ба? Ойыншық бар? Осы ойыншық, басқа ойыншық жоқ. Мен ойыншық, адекең ойна ғойшы ма? Ойна, ойыншық, ойна. Ойна ғой. Апа! Рахмет, достар. Астана қаласы. Республикалық жоғарғы лига. 2016 жыл. Жайдарман ойындары. Еліміздің түкпір-түкпірінен келген топтар. Бұлардың барлығының мақсаттары бір. Ол келесі кезеңнен өтіп, келесі кезеңге жету, яғни ең соңында жеңіске жету. Ал біздің мақсат өлеңнің сөзі басталғанша сөйлеп тұру. Сіздермен бірге болған Қазақстан инновациялық және телекоммуникациялар жүйелері өнерсің бағы. Жасыл бағын, шуағына шомылдырған күнім бедім. Бүгін менен кей достарым қапа болып түңілсе де. Қазету құрамасы Қазақстан инновациялық және телекоммуникациялық жүйелер университетінің басшылығына алғыстарын айтады.